Ринат зайтып, бастық болды. Басшылардың барлығын жек көрімен, әйелдердің пенсиясыздардан мен, арманларын ұшырды көкпе біле. Патамышта көп қағаз жасамақшы, жасықсыз аналардың көптерімен. Түсініксіз заңдарды шығарып, халыққа түсіндіргіш шектерімен. Ал кезгенде түгелін саран алға, осы жерде қуат бер маған алға. Емірәт қақтың көрдейші сол бәрін түсіндіргіш ағаларға. Қақтың құдай еген қазынасын біздерден ақырдасылай сатқандығын. Түсіндірсін 90-да жәң өзетте қалыққа неге оғын атқандығын. Мынадай сөздерден кейін қалай үкіметтік қызметте лауазымды орынға ие болды? Барлығының басында жалғыз ғана осы сұрақ. Ринат Зайтовтың Алатау дәстүрлі өнер театрының директоры қызметіне тағайындалған туралы бүкіл әлеуметтік желі, бүкіл ақпарат құралдары шулап кетті. Қараңыздар. Әрине, достар құттықтауын жазып жатты, кейбір ақпарат көздері бұл қалай болды екен деп бүгін сұрақ қойып жатты. Ішіндегі ең адамды қызықтыратыны бұл оқырмандардың пікірі. Әр адамда әр түрлі пікір болады деген рас қой, сондықтан мына пікірлерге қараңыздаршы. Неше түрлі пікірлер, ішіндегі қарадыңыз ба, актер өз мамандығы бойынша жұмыс жасайтын болдың деп бір кісі жазып қойған екен. Ал шын мәнінде Ринат Зайтов мырзаның мамандығы қандай ол кісіні? Қазір көрейікші, Википедиядан ашып көрейік. Ақпарат көздеріне қарасаңыздар, бұл жаңалықты көптеген оқырмандар өте қуанышпен қабылдап жатыр. Ринат мырзаның мамандығы актер. Сондықтан бұл лауазымға, бұл ұжымды басқаруға әбден қабілетті деп ойлаймыз. Ринат Зайтовтың басшылық қызметке барғанын оқырмандар түрліше қабылдады. Соның бірінші толқыны әрине өте қуанышпен қабылдап жатты. Бұл жылдың ең керемет жаңалығы болды, басталып жатқан. Бұл маса бұл жаңалық естіген кезде жылап жібере жаздадым. Жанашырым, әй, батырым ай деген секілді комментарийлер, пікірлер өте көп. Ал екінші толқындағы оқырмандар болса, бұл жаңалықтан саяси астар іздеді. Қосановты еске алып. Бұл лауазымға тағайындалудың артында не жатыр деген сұраққа үңілді. Ал кейбірі болса, Тұңғышбай Жаманқұлов мырзаны еске салды. Яғни, Тұңғышбай Жаманқұлов мырза секілді жала жабылып, қудаланып кетпеңіз деген ескерту айтты. Иә, оқырмандардың алаңдауы өте орынды. Бірақ, ақыным деп сыйлайтын алашы тұрғанда, ешқандай қудалау, айып тағылу, жала жағылу болмайды деп ойлаймыз. Және Ринат мырза ондайға жол бермейді деп сенеміз. Ал қызығы, Тұңғышбай Жаманқұлов мырза туралы Ринат ағаның айтқаны бар екен. Әріспен түріктердің сериалына қазақтың төлінерін сақпаңыздар. Шынымен елді ойлайтын болсаңыздар, қазақтың қасиетін сақтаңыздар. Тағы да бір айтатын өтінішім. Бәп өзін біл қатты, қаласан қаттайтты деп даттаңыздар. Қазақтың тұңғыш ханын ойнап берген Тұңғышбай ағамды да ақтаңыздар. Міне осындай. Алатау дәстүрлі өнер театры туралы не білеміз? 2018 жылы өнердегі қойылымымен емес,
өмірдегі қойылымы арқылы аты шыққан шулы театр болады. Нақтырақ айтсақ, жаңадан келген директор белгілі себептермен қол астындағы 60 және 80-дей қызметкерлерді қудалап, олардың ар намысына тиетін сөздер айтып, жұмыстан шығуға мәжбүрлеген. Бұл туралы қызметкерлердің өзі ақпарат көздеріне шағымданып шыққан болатын. Енді осы орынға Ринат Зайтов мырза келіп отыр. Сондықтан Ринат секілді елім деген ердің тым болмаса сол Алатау дәстүрлі өнер театрындағы қызметкерлердің, өнер адамдардың бағын жандыратын керемет басшы болады деп сенеміз. Халық арасында өзінің осы лауазымы туралы көп деген пікірлер туындап жатқанын Ринат Зайтов мырзаның өзі де білді және ашықтық көзқараспен халыққа түсіндірме жасады. Көрейік. Иә, бұл ақындарыңыздың сіздерге берген жауабы. Өзі айтқандай, билікті сыртынан сынап жүре бермей, былыққан жүйені тазартуға, өз күшін салуға кірісті. Өзі айтқандай, мүмкін бір күні партияда ашып қалар. Біз бұл мемлекеттік жұмысын партияға деген, халықты жетелеуге деген, халықтың үмітін ақтауға деген алғашқы қадамдарының бірі деп бағалаймыз. Қазақ тілін дұрыс сөйлей алмайтын. Адал. Мәртебелі. Әліппені дұрыс танымайтын адамдардың өзі депутат болып жатқанда, Ринат секілді алаштың ардақты ұлының осындай бір кішігірім лауазымға орналасуы, бұл өте дұрыс дүние. Және бұдан да биіктерге жетуі керек. Қазақты ойлайтын адам қазақтың билігін басқарған кезде ғана біз өсеміз, көркейеміз. Осыны ұмытпайық. Ал сіздің пікіріңіз қандай? Оны міндетті түрде комментарийде қалдырыңыз. Әр адамның пікірі құнды, маңызды, бір-бірімізді тыңдай жүрейік. Біз біргеміз. Айтысмаса мен бірге болыңыздар.